Сондық жағдай. Ақтау қаласында анасы ашу үстінде қызын ұрып өлтірген. Ол 8 жылға бас бостандығынан айырылды. 10 маусымда Ақтау қалалық соты кәмелетке толмаған қызын өлтіру ісіне байланысты есімді азаматшаға қатысты қылмыстық істі қарады. Бұл туралы қалалық соттың баспасөз қызметі хабарлады. Іс материалдарына сәйкес, ағымдағы жылдың 4 қаңтарында әйел кәмелетке толмаған қызын ұрып күшпен итеріп жіберген. Бала ішін үстелдің бұрышына соғып, салдарынан гематома пайда болды. Арада 4 күн өткенде, яғни 8 қаңтарда таңғы сағат 02:00 шамасында анасы ашу үстінде қызының іш тұсынан тағы да жұдырықпен ұрған. Артынша ол баланы үйіне қалдырып, өзі кетіп қалады. 2,5 сағат өткеннен кейін жас бала алған жарақаттан қайтыс болды. Сот медициналық сараптамасының қорытындысына сәйкес, есімді қыз іш тұсын алған соққы нәтижесінде туындаған қан кетуден көз жұмды делінген хабарламада. Сот үкімімен әйел Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 106 бабының 3 бөлігі, яғни абайсызда жәбірленушінің өліміне әкеп соққан денсаулыққа қасақан ауыр зиян келтіру бабы бойынша кінәлі деп танылып, 8 жылға бас бостандығынан айырылды. Ол жазасын орташа қауіпсіздіктегі қылмыстық атқару жүйесі мекемесінде өтейтін болды.